Жамбыл облысында айдын көлдерді балықтандыру науқаны жалғасуда. Бұл жұмыстар балық шаруашылығын дамыту жоспарына сәйкес жүзеге асып жатыр. Осыған орай Жамбыл ауданына қарасты кіші Ақкөл су айдынына 10 мың майда шабақ жіберілді. Кіші Ақкөл биылдыққа балықтандыру жұмыстары жүргізіліп жатқан 47-ші көл. Мұнда қазір сазан, карп, тұқы-тұқымдас балық түрлері бар. Балығы баршылық болған соң келушілерді көбейген, әсіресе жаз мезгілінде күніне 500-ге жуық балықшы көл жағасын толтырыпты. Су айдыны биылдыққа 10 мың дана шабақпен тағы толықты. В этом году запустили рыбы в 4 раза больше в соответствии плана развития. Бұл балықтар енді келесі жылдың өзінде ақ өсіп қалады. Бірнеше түрінен 10 мың балық жібердік. Үнемі балық жіберіп тұрсақ, келушілер де көбейеді. Оның үстіне бұл көлге табиғатқа деген жанашырлық деп білемін. Күн жылығанда балықшылардың келуі көбейеді. Қыстың күндерінде де келіп, жағада қармақ салып отыратындар көп. Дай бог, чтобы на каждом водоеме такая была. Басқа су айдындарында да үнемі осындай балықтандыру жұмыстары жүріп тұрса дейміз. Үнемі бос уақытымызда балық аулап тұру бір ғанибет емес пе? Көл әкімшілігіне айтар алғысымыз шексіз. Қазіргі таңда Жамбыл облысында есепте тұрған 117 су айдыны бар. Олардың барлығы жеке кәсіпкерлердің иелігіне берілген. Есесіне кәсіпкер көлді балықтандырып, айналасын тазартып, келушілерге қолайлы жағдай жасауы керек. Дегенмен табиғатты таза ұстау, қоршаған ортаны қоқыстан тазарту қоғамға ортақ мәселе болуы тиіс. Ну, у нас совместно сегодня произвели мы сегодня зарыбление с рыбинспекцией. Біз әрдайым көлдің тазалығымен жұмыс жүргізіп отырамыз. Таза орында отырып демалған кімге болса да жақсы ғой. Сондықтан келушілердің барлығына ескертіп отырамын. Көлді, айналаны, жағалауды қоқыстан сақтайық. Пластмасса, салафан материалдары ұзақ уақытқа дейін шірмей жата береді ғой. Кейін ол қоғамға зиян келтіруі мүмкін. Күздің күні балықтардың залалдануы күрт төмендейді және балық өсіру мерзімі аяқталады. Сонымен қатар қазан, қараша айлары балық жіберуге қолайлы мезгіл. Сол себептен де балықтандыру осы мезгілде жүргізілетін көрінеді. Балық шаруашылығын дамыту жоспарына сәйкес табиғат пайдаланушы Хев Виктор деген азамат бүгінгі таңда балықтандыру жұмысын жүргізіп отыр. Енді жаңағы сіздер өздеріңіз көріп кеткендей 10 мыңнан аса дана сазан, карп балықтарын су айдынға жіберді. Өзінің жаңағы қойылған жаңағы балықтандыру жұмысының 4 есе артық орындады биылғы жылы. Бүгінгі дейін 46 көлге түрлі тұқымдағы балық жіберілген. Сала мамандары алдағы айдың аяғына дейін су айдындарын толықтай балықтандырып бітіреміз деп отыр. Бекжан Сабыржан, Ғани Айдарқұлов, жаңалықтар қызметі.